Bir күні таң атысымен қоян көңілденіп, ән салып бара жатады. Кенеттен қоян жолынан асығыс сәбізді тауып алады. Қоян қуанып кетеді. Вау, қандай сәтті күн! Мен осы сәбізді аңсап жүредім, дейді. Қоян бақытты болып, сәбізді құшақтап кете барады. Қоян үйінің маңайына жақындаған кезде тағы бір қоянды көреді. Ол қоянның қолында да сәбіз бар екен. Қоян, сәбізі дәл менікіндей секілді. Сәбізі үлкен секілді, деп ойланып, іші қызғанышқа болайды. Қандай бақытсыз едім. Қоян ішінен қызғанып өртене бастайды. Қоян келді. Сәбіздерімізді мүмкін ауыстырып алармыз, дейді. Ол қоян үн қатпайды. Тәкаппар қоян екенсің, деп ашуланып, ызаланып, суға секіріп шөлп ете қалады. Суға секіріп түсіп, қоянның қолындағы сәбіз суға ағып кетеді. Қоян судың жағасына шығып, су болып, сәбізінен айырылып жылай бастайды. Неткен ақымақ едім. Ол судағы менің көлеңкем екен ғой. Бекерге сәбізімнен айырылдым. Енді бұдан бұлай барыма риза боламын, деп жылап көңілсіз үйіне қайтады.